түсінбей жатыр да адамдар, көп жаңадан көріп отырғандар бар шығар ішінде. Жаңа оқысам комментарийларды, бата дейді, жаңағы қамшы дейді, түсінбеймін бұлар не айтып жатқанын дейді да. Түсінбей ақ қойсын аға, түсінбей ақ қойсын, түсіну оларға қиын болады да жаңадан көріп отқанға. Ең болмағанда жаңа киім дұрыстаса екен, қазақшылыққа келсе екен. Жоқ, бұл жерде мынадай, мына түсінбейді. Біз жаңа біз айналып келгенде осы өзінің мәдениетімізден туындайды да. Сен мейлі қандай имам бол, мына Құранның бәрін жаттап ол, хафиз бол, сен менің қандай бір дәрежеде ел билеуші бол, мейлі сен бай бол, басқа бол, біздің қазақтың өзінің қалыптасқан өзінің мәдениеті, дәстүрі бар. Ол Құранның әрбір аятменен, пайғамбарымыз сүннеттерімен ғана емес, ол бүкіл жер бетіне адам атадан беріп саған ана адамдық құндылықтардың бәрін осы қазақтың өзі тілінде, сөзінде, әдет ғұрпында жиналған. Сондықтан сен жас болып үлкен, мейлі ол үлкен адам қателескен шығар, үлкен адам дұрыс сөйлемеген шығар, сен соның жағасын алып боқтайтын болсаң, сен жүз жерден Құдайдың қосып күні түні қонысында сен адамдығың жоғалтып аласың, иманың жоғалтып аласың. Міне иман қазір осыны, сен сенің жоғалтпайсың. Міне көрдің ба, қазіріне иман дегені осылай. Қазір жас балдар енді мен түсінбеймін дейді да ол үлкеннің жағасын алады. Үлкеніне сен қандай жағдайда, сен ол мейлі сен кәрімат осындай дененің бәрін біліп тұра, сен мына ел билеуші мысалы отырған патша ол Алла тағаланың көрін, сен ана тоқай баланы сен боқтайтын болсаң, сен оны бір қосын қарғайтын болсаң, сен өзің жамандықтың бәрін өзің жинайсың. Бұл тартылыс жаңы. Сондықтан мына тоқаевты ел биліктің сынайтын Алла тағала өзінің адамдарын жаратқан. Ол философтар болу керек, ол бір еңбек сіңген осындай үлкендікке жеткен, ол сол қызметті өз атқарып соны күйіп піскен деңгей болу керек, солар сынау керек та. Біз не істейміз қазір? Қазір мені өзі мәсінің, жарайды мәсі киімді қойшы, мына дінді қойшы, мына намазы да қойшы, тіптен бала өсіріп соны ыстық суынан күйіп оны қалай өсіреді, немере соны білмейтін, әлі өзінің қатынына қатын үйленбеген, иә қатынына ие бола алмай жүргендер келеді да ана кәдімгі боқтап ақыл айтады да, сен шал не деп отырсың деп, не оттап отырсың дейді да ана. Ал мен енді келген кезде бұрын солардың бәрін кейіндер жауап беретін, ұрсатын, сөйлетін, өткен неге ол деген анау отқа кетіп барады. Алланың елші айтқан ғой, мен үмбеттерім көбелек сияқты, олар отқа қарай ұмтылады, мен қолмен ысырамын деген. Мен сол амалдар жасап көрдім да, қазір кейбіреуден тіптен үндемейтін болдым, ана өзің көріп деген. Бір айтып кететін сөз, мына адамдар, қарап отырған адамдар жаңағы өзін жаңағы боқтап сөйлейді, шығарып жатыр жаңағы, солар түсінсе екен. Біріншіден жын сырттан келіп енбейді, жын адамның ішінде. Яғни жын адамның өзі жын шайтанға айналады, иә періштеге айналады. Соны түсінгенсін барып адам дұрыстала ма деп ойлаймын. Енді бұл жерде былай, жын дегенде өзі жын сүресі 27 белгімен болғанда 27 белгісі бар, 27 аятпен 72 түрлі ол сипат бар жынның. Яғни ол қалай, мына жында міне қандай қуаттар да Алланың өзінен, Алладан да барлық қуатты, тәңірлік қуат қой. Мысалы тәңір дегеннің өзінде әр сөздің мысалы өзінің екінші түсінігі болады. Мысалы тәңір сөзінің қарапайым түсінігі қазақта тұр да, біз оны аңғармаймыз, өзіміз соны пайдаланамыз. Тәңір деген қан, біз тәңір деген бір сөзі қатып қаламыз да, тәңір солай аталу керек, ол енді басқаша, ол тәпсірлемеу керек ол деп, оның түсінігі бар тәңірдің. Сол сияқты әрбір Құдай деген барлық қандай сөз болсын қазақта осының өзі жұбы пары бар. Енді тәңір деген сөз ол барлық қуаттар, яғни барлық негізгі Алланың нұрынан пайда болды, сосын сол нұр мына қараңғылық болды, қараңғылықтың ішінде пайда болды. Қараңғылық та баста бар, ол сол нұрдың қарсылығы болды, ол баста бар нәрсе. Сол қараңғылықты меңгеру үшін Алла өзінің нұрын паш етті деген әлбәрек атамын. Сол сияқты ол қараңғылықты енді Алла тағала сол қараңғылықтан мына жын қуаттарын жаратты. Жын қуаттарын жаратты. Оны қалай жаратты? От, нұрды от арқылы жын қуаттар пайда болды жалыннан. От енді жанған кезде біз ойлаймыз мына жарық қой, жарық бар кезде қараңғылық жоқ, не болды? Ол қараңғылықты от өзіне жұтып алады. Ол физикалық қара, от мысалы қараңғылықты өзіне жұтады, ғана қараны. Сол от арқылы өзіне қараңғылықты жұтып сонан жындар пайда болды. Енді сонда Алланың өзінің ғайбат күші дейді оны. Кез келген мысалы сен әлсіз әлжуаз едің, күшің әлсіз,
Бірақ енді саған сол қуат керек. Сен батыр болуың керек. Саған тағдырға жазған қанша нәрсе меңгеруің керек. Сол кезде Алла Тағала саған сол ана өзінің қайбат күшінен қараңғылықтан қос жіберді шамалы. Көрдің, ол тұрған қараң. Сен қара қуатты алдың ба? Сен аяқ астынан шабыттан шыға бересің. Сен өзің өзің бір кәдімгі күш пайда болады сенде. Әл қуат пайда болады. Қуаттың бәрі сонан пайда болады міне. Ал ғайбат күші ғой енді. Сол қараңғылықтан пайда болады мінекей. Сол сен сол күш пайда болады да, сен соны жұмсайсың да жарыққа айналдырған кезде қайтадан әлсіре бастайтын. Сол кезде тағы да керек болады. Бұл Алланың бізге беретін ол да бір азығы қуаты. Оны біз пайдалануымыз керек мынау. Қара қуаттар. Бірақ енді соған байланысты енді кезінде сенің жеті атаң, ал жұртың ар жағында 77 атаңдан бері келе жатқан өзің туысқандық жүйең бар ғой. Осындай Алланың кезінде берген қара қуаттарын пайдаланып та оны толық жарыққа айналдыра алмайды. Ол қараңғылық болып қалды. Жарыққа айналсын не істеу керек еді? Біздің қазақта мына білім жағы өте тоқтап қалды. Кешеге дейін мына бір Россияға, мына Россияға біз орыстарға қосылдың өзің себінде бұл. Білім жағы біздің болатын. Білімсіз сен бәрі оны жарыққа айналдыра алмайсың. Өйткені білім деген ол күлгін түсті әбілеспен байланысты. Біз әуелі сол әбілістік кісіліктен өндіреміз. Білім деген кісілік қой. Біздің кісілігіміз артуымыз керек еді. Біз енді оны керінше біз мына ілім жағын ұстап қалдық та, білім жағын кісілікті осыған өңдеуді қан сонан қара қуаттар жинала берді. Қай уақытта қазақ қыз Құран оқыды дейсің? Құран оққан жоқ. Біздің бәрі тек жырымызда тұрды, сол арқылы ғана сақтады біз адамдығымызды. Сөйте-сөйте біз қазір осы білімді осындай заманға келдік. Енді осы заманға келгеннен кейін бізде оны сол біздің туысқандық жерде тұрған өзіміздің ата-бабаларымыздың жаңа ғана жүктер дейді. Яғни олар жын қуаттарға айналып болды. Жындың, кәдімгі жындарға айналып болды да, енді олар зиянды, адамзатқа зиянды кәдімгі. Осындай айналып болды, өйткені онда жында білім жоқ. Білім болмағаннан кейін, мысалы, жында адам жынды дейді ғой. Мысалы, дейді қарасаң, жындыханда жатқандар неден пайда? Оларда білім жоқ. Яғни ақыл білімі жетіспегеннен кейін оларға бәрібір. Ол қазір қиратып кетеді, ол ойына келген істей салады да. Осындай жағдайға жеткеннен кейін Алла Тағала біз осы замандардың тоғысына келді. Бүкіл әлемнің білімдері қазаққа жиналды мінекей қазір. Қорталамыз міне. Бүкіл әлемдегі барлық нәрсені біз бір мезетте осының бәрін жинап алдық. Жинап алдық та енді осыны істеуіміз керек. Енді біз бірыңғай біз біліммен жүретін болсақ, біз ылғи мына жындыларға айналамыз да. Сондықтан жындыларға бір айналып кетпеу үшін Алла Тағала ең не істеді онда? Адамдыққа тәрбиелесін, оған ілім де керек. Ілім мен білім ортасын таппасаң білім дейді. Сондықтан енді әлемдегі барлық ілім көздері, деректер бізге жиналды. Бізде қазір тарихаттың да түрі, салафизмде, вахавизмде бәрі бар. Әлемдегі барлығы. Бәрі осыдан біз енді не істеуіміз керек? Енді оның ортасынан біздің қазақтың өзінің дәстүрімен, өзінің өткенімен еліп, өлшеп алатындай адамдықтың өзін бұрынғы жүйесі қалыптасу керек еді. Яғни біз ата бабамыздан қалған жүктерін меңгеру керек. Яғни аруақтарды меңгеру керек. Аруақтарды біз қайтадан көбейтуіміз керек. Әскер ғой Алланың. Ол немен? Ол сөзбенен. Яғни бұл кезде Абай атамызды көрінді, Абай атамызды кезінде түсірген міне Алла Тағала осылай бізге қазаққа берген ол бақ қой. Сөз зелді, қазағым сен дөзел деген. Яғни біздің дүзу сөзіміз бар енді. Ол кешегі шегінсек Абай атамыз бен Шәкәрім атамыз бар. Ар жағы Мәшкүр Жүсіп, ар жағында тұрған Жүсіп бала соған бар. Біздің сөзіміз дүзу қалыппыз. Біз сөз сол сөз қорды меңгеру үшін біздің енді философия, психология мектептері сол сөздерді зерттеп, біз орыс арқылы оны әлемдегі сөздерді електен өткізіп, мына араб сөздерін алқына түрк арқылы сөйтіп біз електен өткізіп алуымыз керек еді ғой. Біз оның бәрін алқына тікелей алдық мінекей. Тікелей алдық та қазір біз ұғымсыздыққа түстік те, яғни адам біздің сәждемізді, адамдық сәждемізді жоғалтып алдық. Бізде сәжем жоқ. Осындай жағдайға түскеннен кейін, ұғымсыздыққа түскеннен кейін біз қазір бүкіл әлемнің хайуандығы да қазақ елінде бар мінекей. Мына 72 топ деп біз онан да көп. Бүкіл әлемнің жәндіктігі де, арсыздығы да бәрі осы қазақ халқында бар да, бірақ Алланың қазақ халқына берген тағдыр ол емес. Қазақ халқы Құдай патшалығында өмір сүріп, әлемге мына ең қуат қосатын халық болу керек. Яғни таза қуатты әлемге біз рухани тұрда көшбасшы болуымыз керек. Біз мына неміс сияқты машина шығарылмаймыз. Жапон сияқтыны компьютерлерін шығарылмаймыз. Қытай сияқты инеден бастап алғандай біз өндіріп алмаймыз өткен халқымыздан. Бірақ бізде не бар? Қазақ халқында осында аз ғана халық
халық 7 миллиард халыққа қуат қосатындай біз не өндіре аламыз? Біз біздің ерекшелігіміз. Ерекшелігіміз біз ғылым өндіре аламыз. Міне қазақ деген өзінің мынау аманатына қиянат жасатпайтын салт дәстүр осы деген ұғымнан пайда болады ғой. Біз сонда қазақ болуымыз керек те, сүйтіп әлемді түзеуші болуымыз керек. Міне осындай жағдайда енді қазір осының бәрін ған енді Ибліс не істеп отыр? Бұндай жағдайда Ибліс өзінің ұрпақтан шығарады. Қазір Ибліс-тің ұрпағы кім болды? Ибліс-тің ұрпағы бізге дүниенің бәрін, табыстың барын көзін ашып қойды да, бірақ біздің рухани түрде біздер жамандыққа, зұлымдыққа, ғылымсыздыққа байлауға оны Назарбаевқа кіріп алды. Ибліс. Ол Ибліс-тің ұрпағы айналып шықты. Сөйтті бүкіл ел биліктің бәзі кәр Ибліс-тің ұрпағы, жамағаты, ол жамағат емес, Ибліс-тің ұрпағы болып алды. Мынау философтардың бәрі, олар тікелей сөз арқылы басқар халыққа ықпал ете алатындардың бәрі Ибліс-тің ұрпағы болып алды. Енді оларды оларды аздыру үшін енді оңай емес, өйткені екі адам қанша дегенмен бұлардың ішінде мына өзінің тегінде тұрған әйтеуір аруақтар түртеді, өзіне қайтып келуі мүмкін ғой. Сондықтан еркек адам тез оянып, тез есін жиюға осындай еркек адам солай жаратылған, оны меңгеріп. Сондықтан осындай тез есін жимасын деп не істейді? Әйелдеріміздің бәрін білім арқылы пир қылып жіберді. Болды. Енді пирлік арқылы басқарылып отыр. Перлік арқылы бүкіл әлім қазір басқалы, әйелдер арқылы. Егер де сен шамалы биіктей бастасаң, әйелің арқылы Ибліс ана сол қарама-қарсы ойларды, қарама-қарсы қуаттарды қуаттады да, сен кеше ғана дұрыс жүріп келе жатқанда таңертеңгіне осының дұрыс емес күмән көре бастайды да. Өйткені саған асқазанға кіріп алдың тамақпенен. Яма төсек арқылы сенің қаныңа еніп кетті. Желкең кіріп алды да, желкең жауып тастады. Желкең шұқыр көрмесін дейді ғой. Иә, желкең шұқыр көрмейтіндей болып қалды да ештемені. Міне, желке көзің жабылып қалды. Осындай жағдайға әйткөзім мен әйелдер арқылы. Бұның бәрінен енді құтқаратын не? Тағы да айналып келгенде әйел арқылы құтқарыламыз біз. Әйелдер түзеу арқылы құтқарыламыз. Енді әйелдер түзеу арқылы құтқару үшін біздің арамыздан енді қалайда мына әйелдерді Алла Тағала бірінші оятып жатыр. Бірақ сөйтіп бірінші оятқан Ибліс оны да пайдаланып жатыр. Оны қалай пайдаланды? Әйел адам қазір өзі киімді де меңгереді, басқасын да меңгереді, шариғат бәрін түзейді. Бір уақытқа деңгейге енді келесі кезеңге өтетін кезде, енді еркектер алға озатын кезде, ана әйелге тағы пері кіріп алады. Пері кіріп алады да болды. Ол еркекті қалайда ана аттап бастырмайды. Сен маған бағынасың дейді. Мен өзім соған түстім да. Мен өзім әйелім айтты, оған қанша құлағынан сүйреп тұрып, аяғынан мәсі кигізіп, соның бәрін алды, мен бірақ қателігім болды, енді ана немереңнің жағдайы бар, қанша қолың бар, соның бәрі жұмысы көп қой енді. Өзі шаршап сүрініп жүргесін, сен енді Құранды оқуға мен оқып жатырмын ғой, сен оған уақытыңды ана жұмысыңды тыңдап, міне осы қателік болды. Алтыда Құран оқылмаған, ата жолы жазбасы оқылмаған, алтыда мен өзіме қарап, сенікі дұрыс емес деп. Сен алжығансың деп ашқынан ашық. Айналайын мен төрт рет балдың алдында. Қарасайшы мынау жазылып жатыр ғой дедім. Халық еріп жатыр ғой дегенмен жоқ дейді. Менікі дұрыс, мен білем, өйткені туған, туысқан, бала, шаға бәрі соны тыңдап отыр әйелді. Сонда мен сол уақытта өзімнің ана бұрын әйтеуір жүректе сезіп береді, туған, туысқан болсын, қайда жүрегім қана қорқатындығында мен айттым ба болды заң дейтін. Жындылық бар еді. Жындылықтың бәрін салып биязылық қалыптағаннан кейін мен соның бәрін жоғалтып алдым да. Балаға да сөзім етпейді, ініге де сөзім етпейді, келінге де сөзім етпейді. Барлығына сөзі менің ана кемпірім өлді деген. Соны қазақта айтқан, атам елді басқарады, атамды әже басқарады деген. Сол жағдайға келді. Міне осы перлік деген сол ғой. Сонымен қақпанға түстім. Енді осының бәрін бұны неге айтып отырмын? Осының бәрін мені Алла Тағала сонда жұрттың бәрін емес, мені ерекшелеп соның бәрінен өткізіп маған соны үйреткен екен. Қана көп жағдайдан қарап отырсаң, мен құлайтын мына баяғыда мен осындай тағдыр қазақ ұлтында отыр. Қара, енді ол там бәріне бермеген. Енді сол тағдырды маған бергенде мені қазір ел билік баяғы сотта жіберетін тұғын. Соттай алмады, өткенде аруақтар қорғап тұрды. Айтты, сен талай нәубеттен аман қалдың дейді. Мана отырған Мәсімовтің орынбасары 10 күн аңдыды, ештеңе таба алмай қалды, өйткені маған сайттың бәрін жатқызып қойды. Кім Саматтан ол? Самат Назарбаев. Иә, сол 10 күні сол қаншама кіні болар деген соңында 7-8 жыл болды, аңдып жүрді. Мен сәл қате бассам,
ол қамапса жоқ қылатын еді ғой. Ол әбілестің олар атқарушы болды. Шайтан жамағат деген сол мына отырған кінібінде отырған мына милиция, мына отырған мына жастар, мына отырған намаз оқушылар, осылар шайтан жамағаттары. Өйткені әбіліс ана отырған имамды аздырып қойды, ұрпағы болды. Қалғандар шайтан жамағат. Біздің ел басымызды, ел билікті басшыларын әбіліс соның кісілігін өсіртті, өзінің ұрпағын айналдырып алды. Кісі болып кетті. Енді мен құдаймын, мен бәрін басқарамын деген. Сол сияқты мен мықтымын дейді. Сосын мына тарихшылардың бәрін, ана отырған жазушылардың бәрін өзінің ұрпағын айналдырып қойды ішінен. Болды. Қалғандары соның соңы өткен оларға енді мысы басып отырады да қанша. Сен қанша дегенмен оны мысы басып кетеді. Қазір осында мен меншілік маз өткені ол деген кезінде ана отырған өрден алған осындай не алған керек болса Мұхтар Шахановтың өзі қазір әбілісіке қызмет етеді.